Ақтөбедегі ассенизаторлардың жүргізушілері Ақбұлақ енгізген жаңа ережеге наразылық білдірді. Қазанның бірінен бастап 41-ші разъезд кірпішті және өндірістік аймақта орналасқан бекеттерге кәріз суын төгу талондық жүйеге ауыстырылды. Бұған дейін Ақбұлақ акционерлік қоғамы белгілеген арнайы құдықтарға кәріз суын төккен үшін әр көлік жүргізушісі 15 000 теңге ғана төлейтін. Бекеттегі арнайы құдыққа төгілетін кәріз суының бір текше метрі 71,18 теңге. Ал Ақбұлақ акционерлік қоғамының өкілдері тарифтің өзгермейтінін алға тартты. Тариф негізінен бұрыннан халықтың жаңа население, группа населения сондай тариф қолданып жатты. Қазіргі жағдайда да сол тариф бекітіледі, бірақ жаңағы нақты кірген сайын жаңа фактически өзінің объемыне төлеуі тиіс. Бұл жерде бұлардың өзінің внутренне политикасына біз кіре алмаймыз. Қаражатты жағынан, яғни өздерінің тарифтері бар. Біз ол не конкурентная среда дейміз, енді біз оған кірісе алмаймыз. Олар көтереді ма, азайтады ма? Бізде нақты ережеміз бар. Осы жерде жаңағы төгілу керек, осы жерде объем анықталу керек. Осы ассенизаторлардан. Және бекітілген тариф бар. RM-мен бекітілген тариф бар. Одан біз я артық, я төмен түсе алмаймыз. Қалалық мәслихат депутаттарынан құралған комиссия мүшелері қала жолдарын тексерді. Мәскеу және Құрмыш аудандарындағы бірнеше көшені аралады. Жөндеуден өткен кейбір жолдар депутаттардың көңілінен шықпады. Красин көшесіндегі жолдың ені талапқа сай емес. Жол жиегінде жаяу жүргіншілер жолы салынбаған, жан-жағы абаттандырылмаған. Мәскеу аудандағы Зоя Космодемьянская көшесі де былтыр күрделі жөнделген. Ұзындығы 470 метрге жақын жолдың қос қапталына жаяу жүргіншілер жолы салынған. LED жарықтар орнатылған. Дегенмен комиссия мүшелері бұл жерден де кемшілік тапты. Көрін толмайды, өзіңіз көріп отырсыздар ғой жаңа. Мына Красин көшесінде болдық. Өзіңіз көріңдер, мына ширина жолын көріңдер, качество жолын көріңдер бәріңіз. И мына Зоя Космодемьянская көшеде тұрдыңыз, мына разметка көрінбей отыр. Қарап отырсыздар ана. Мына былтыр тек мына жол жетті, ана уже жол дұрыс көрінбей отыр. Облыстық нөмірі 1-ші әлеуметтік қызмет көрсету орталығында халықаралық қарттар күніне арналған мерекелік шара өтті. Мекеме ұжымы қариялардың көңіл күйін көтеріп, ән айтып, би билеп берді. Қазір бұл жерде 230 адам тұрады. Тұрғындарының 75% зейнеткер, қалғаны мүгедек. Қариялардың әрқайсысының тағдыры әртүрлі. Бірі туған баласынан теперіш көріп, осы мекенге табан тіресе, енді бірі өз еркімен қоныс тепкен. Немере шөберелерінің ортасында отырмаса да, орталықтағы тағдырластарымен тату дәтті өмір сүріп жатыр. Дәрігерлер күнделікті денсаулықтарын тексеріп отырады. Қарттардың зейнетақыларының 70% қалалық зейнетақы төлеу орталығы ұстап қалады. Бұл қаражат дәрі-дәрмек өзге де керек жарақтарына жұмсалады. Ал қалған 30% қариялар өздері жұмсайды. Біздің орталыққа түскендегі әркімнің тағдыры әртүрлі. Кейбіреу жаңағы бала шағасының әкеліп тапсырған адамдарымыз да бар, кейбіреуі жаңағыдай өзінің бұрын соңғы жалғыз басты жүріп қалып, қартайған шағында келіп, біздің орталыққа түскен жандар да бар. Бұл әсіресе қазіргі бүгінгі күні мына 2012 жылдан бері көбіне мына баласы бар, асырауға қамқорлыққа жасайтындай үйінде жандары бар адамдар біздің орталыққа көбіне қабылданбайды. Баласы бар деп есептелініп, олар көбіне қабылданбайды. Таза, кәдімгі жалғыз басты, өз өзіне қызмет жасай алмайтын жандар, соның ішінде жаңа бірінші, екінші топтағы мүгедек жандар орталыққа қабылданып жатыр. Қаламыздағы ең қарт тұрғынды қала әкімі Ілияс Испанов құттықтады. Жұпар Сатаеваның жасы 108-де, 10 баланың анасы, 37 немере мен 20 шөберенің әжесі, Ұлы Отан соғысы ардагерінің жесірі. Қала басшысы кейуананы мерекесімен құттықтап сыйлық тарту етті. Ұзақ жасаған ақжаулықты ана жас ұрпаққа ақ батасын берді. Бақытты болыңдар, дүние тұрғанша тұрыңдар, ел халқымыз аман болсын, тыныштықта болайық. Иә, мәліден жәліден сұрттан келетін дұшпаннан аман болайық. Аман болыңдар. Осы сыйластық, құрметтестік, осы ұзағына басын. Күлім жарқылдап жүруге Алла нәсіп етсін, Алла. Әумин.
Заречный ауданына баратын елек айналма жолында кепкеліс қалыптасты. Бұған Нокин даңғылындағы жөндеу жұмыстары себеп болды. Бірнеше шақырымдық кепкелістің кесірінен тұрғындар жұмыстарына кешігіп, қоғамдық көліктердің кестесі бұзылды. Жол жөндеу жұмыстарына 200 миллион теңге бөлінген. Әлия Молдағұлова атындағы көпірдің астындағы айналма жолды әлі жөнделіп жатыр. Тургенев көшесінен баратын жолдың бір жақ жолағы ғана ашық. Қазіртінде толығымен жолды жабылып, жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Себебі айтатын болсақ, біз таңертең көрген болатынбыз, яғни жартылай жол жабу бойынша. Бірақ өзіңіз білесіз, қазір мына қала аумағындағы біздің автокөліктің жүргізушілері тыңдамай жаңа төселіп отырған асфальт жамылғысына шығып кеткен жағдайлар да болды. Бұл яғни шебендік массикалық асфальт бетон болғаннан кейін бұның үстіне шығып кеткен жағдайда яғни іздер қалып қоятын болады. Осыған орай келесіде, яғни осы асфальт жамылғысы төселгеннен кейін асфальттың толыққанды және жақсы түсуіне байланысты біз толығымен жауып жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатқан болатынбыз. Қаланың бас даңғылына қосалқы жолдармен тіке шығуға болмайды. Орталық стадион алдынан облыстық әкімдікке дейін жалғасатын Арбаттың жобасы осындай. Арбаттың жалпы аумағы 30 мың шаршы метр. Оның 22 мыңына жаяу жүргіншілерге арналған түрлі түсті кеспе тастар төселеді. Құрылыс басталғалы Арбаттың бойындағы екі сауда орталығынан тура шығу жолдары жабылды. Бұрын Моресев көшесінен келген көліктер екі ірі сауда орындары жағынан Әбілқайырхан даңғылына түсетін. Осылайша құрылысы бітпей жатып, Арбат жобасы жүргізушілер тарапынан наразылыққа ұшырады. Лично адамдарға ыңғайлы, а водительдерге шамалы қиындық туғызуы мүмкін. Әрине. Да вообще неудобно, я сейчас вот петлял тут. Кептеліс көп, нағыз жұмыстан шығар уақытта Моресев Молдағұлова көшелерімен жүруге қиналамын. Халық үшін керек шығар, бірақ жүргізушілер біздерге кептеліс жасағаны ұнамай тұр. Да ничего хорошего это раз, во-вторых, обездных путей мало. Қанша уақыттан бері осы жерге көп келемін жұмысыма байланысты. Жұмыс жүріп жатыр деген бірде бір белгіні көрмедім. Бірақ Арбатта керек қой. Басында осылай дүрлігеміз, артынан бір ыңғайын табатын шығар. Басында толық жан-жағына қарастырып алып, неге жасамай деген жауапты орындар. Зардабын қарапайым халық тартамыз. Пробки очень большие с Моресева на Белхайрхана выехать, особенно в час пик. Мына тастарды төсегелі шаққа кіріп шығып жүрмін. Үйреніскенше осылай болады. Артынан үйреніп кетеміз. Амал табылады ғой. Арбат халық үшін керек қой. Біз үшін жасап жатыр. Керек емес дегенмен ешкім сүріп алып тастамайды. Босқа улап-шулап қоямыз. Ақтөбеде шекер қымбаттады. Осыдан екі апта бұрын ғана дүкен сөрелерінде 187 теңгеден толып тұрған қант бағасы 220 теңгеге жетті. Әлеуметтік дүкендердің өзінде бір келі ағынтақ 210 теңгеге беріледі. Супермаркеттерде 215-220 теңге аралығында. Облыс әкімдері шекер дүрбелеңіне байланысты тұрақтандыру қорларына 10 тоннадан артық ағынтақ сатып алып қойғаны жөн. Ауыл шаруашылығы вице-министрі Арман Евниев үкімет отырысында осындай кеңес берді. Үкіметтен жеткен хабар бойынша дүкендерге тексеру жүргізуге шыққан қалалық кәсіпкерлік бөлімінің мамандары шекерге аса сұраныстың жоқ екенін алға тартты. Жаппай сатып алушылар байқалмайды. Дегенмен қыста тұрғындарды шекермен толық қамтамасыз ету үшін бұрынғы қорға тағы қосымша 10 тоннадай қант сатылып алынбақ. Бұл соңғы объем емес, но күн сайын оларға келіп тұрады. Қысқаша айтқанда ажиотаж болмайды. Қазіргі таңда мына Анварда баға шекердің бағасы 201 теңгеден. Оның сатып алу бағасы 183 теңгеден. Бұл Белоруссия мемлекетіне әкелінген сахара шекер. Динада 199 теңгеден қазіргі таңда сатылып жатыр. Теміржол билеттерін алып сату, рәсімделмеген жол жүктерін анықтау, вагондағы тазалықтың сақталуын бақылау. Осындай мақсатта биыл Ақтөбеде арнайы комиссия құрылды. Комиссия мүшелері Ақтөбе теміржол вокзалында рейдтік тексеру жүргізді. Жыл басынан бері рәсімделмеген жол жүктерінің заңсыз тасымалына қатысты 5 дерек анықталған. Діттеген жеріне билетсіз жетпек болғандар да бар. 4 дерек бойынша құжаттар рәсімделіп, облыстық көлікті бақылау инспекциясына жолданған. Көліктік бақылау бөлімінің инспекторлары биыл 111 жолаушылар пойызын тексерген. Нәтижесінде билетсіз 129 адамды анықтады. 97 әкімшілік іс қаралып, 3 миллион теңгеге жуық айыппұл салынған. Бірінші маусымда, яғни 2018 жылы Ташкент Уфа бағытындағы 381 жолаушылар пойызының 7-ші вагонында 382 килограмм рәсімделмеген жүк тәркіленіп, аталған жүкті бөлім қызметкерлерімен тиісті іс құжат жинақталып, Ақтөбе облысы бойынша көліктік бақылау инспекциясына жолданып, заң шешім қабылдануға жолданды. Аталған дерек бойынша
жауапты тұлға, яғни жол серікке көліктік бақылау инспекциясының қызметкерлерімен айыппұл салынды. Мәншүк Мәметова көшесіндегі жаяу жүргіншілер жолағының орны ауыстырылды. Енді Мәметова мен Шайкенов көшелерінің қиылысындағы бағдаршам қасынан көліктер тоқтаған соң барып, келесі бетке өтуге рұқсат етіледі. Мұндай өзгеріске наразы жұрт тыйым белгісіне қарамай жолдан өтіп жатыр. Тіпті көше бойы қойылған қоршаулардан тура секіріп жатқандар да бар. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің хабарлауынша, біраз жылдан бергі жолаушылар жолағы уақытша тұрған. Жаңа сызба барлық талаптарға сәйкес келеді. Тұрғындар үшін қауіпсіз. Бағдаршамға бағынып тоқтаған көліктер 2 минут аялдайды. Мен сыйлық алмаймын. Ендігі жерде ұстаздар қауымы ата-аналардан сыйлық алмайтын болды. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Ақтөбе облысы бойынша департаменті мен облыстық білім басқармасы осындай акция бастады. Мұғалімдер акцияға белсене қатысып, ата-аналар тарапынан ұсынылатын сыйлықтардан бас тартып жатыр. Бұдан былай ақша жинап, мектепке қажетті заттарды сұратуға да шектеу қойылды. Қазір кезде ата-аналар мен мұғалімдер арасында заңсыз ақша жинау немесе сыйлық бермеу фактілерін болдырмау үшін қазір кезде қамқоршылық кеңесі бар. Қамқоршылық кеңеске ақша жинау арқылы қамқоршылық кеңес арнайы шоты бар, шотқа ақша жиналады, және сол қамқоршылық кеңесінің шешімімен ол шоттағы ақша заңда белгіленген мақсаттарға қарай жұмсалатын болады. Облыстық ауруханада жаңа технологияның көмегімен Астанадан келген хирургтар күрделі ота жасады. Дәрігерлер Ресейдің Новосібір қаласынан келген әріптестерімен бірге ауытқуға ұшыраған омыртқа жотасын түзеді. Көп жылдан бері остеохондроз ауруынан жапа шеккен әйел адамға бұл ота тегін жасалды. Жасы 50-лер шамасындағы науқас квота бойынша ауруханаға түскен. 3 сағатқа созылған операцияның құны шамамен 1,5 миллион теңге. Қаражат республикалық қазынадан бөлінген. Отадан кейін науқастың омыртқасы 2 айдың ішінде қалыпқа келеді. Диагноз остеохондроз, да, поясничного, конечно, часто, но... Мұндай операциялар бұрыннан жасалып жүр, бүгін күрделі түрі болғасын, әрі мастер-класс ретінде өтіп жатыр. Остеохондроз ауруын бұрын үлкендерден көретінбіз. Қазір жастарда да оқушылар арасында да кездеседі. Бұл қозғалыстың жоқтығы деген сөз. Күнделікті үйде 15 минуттық отырып тұрып жаттыққанның өзі сізге үлкен көмек тигізген болар еді. Әйтпесе остеохондроз аса қауіпті қозғалтпай тастайды. Әбілқайыр хан даңғылының бойындағы 10 қабатты үйден өрт шықты. 3-ші қабатта орналасқан пәтердің балконынан тұтанған өрт көзді ашып жұмғанша жоғары қабаттарды шарпып кетті. Өрт сөндірушілердің хабарлауынша тілсіз жау 20 минутта сөндіріліп, анықтау жұмысы басталды. Облыс әкімінің тапсырмасымен арнайы комиссия құрылды. Өрттің шығу себебі мен зардап шеккендерді анықтау шаралары жүріп жатыр. Баспанасы өртеніп кеткен адамдарға пәтерге кіруге рұқсат берілген. Төтенше жағдайлар басқармасының хабарлауынша 200 адам қауіпсіз жерге көшіріліп, 3 адам құтқарылды. Зардап шеккендер жоқ. Төрт ағайынды ұйымдасқан қылмыстық тобының жетекшісі Еркін Ізбасарды бас бостандығынан айыру мерзімі ұзартылды. Облыстық қылмыстық істер жөніндегі ауданаралық мамандандырылған соты Ізбасарды 16 жылға бас бостандығынан айыру және дүние мүлкін тәркілеу туралы шешім шығарды. Бұған дейінгі сот үкімімен ол 12 жылға сотталған болатын. 54 жастағы топ жетекшісі бірінші топтағы мүгедек. Ол жазасын қатаң тәртіптегі абақтыда өтейді. Сот Ізбасардан бөлек тағы 11 адамның жаза мерзімін ұзартты, ал 14 адамның жазасы өзгеріссіз қалды. Естеріңізге сала кетейік, төрт ағайынды қылмыстық тобының мүшелері 2016 жылдың соңында ұсталған болатын. Оларға мұнайды заңсыз тасымалдау, сақтау, сату, бопсалау, рейдерлік баптармен айып тағылды. Ырғызда өртеніп кеткен өзбекстандықтардың туыстары қаза тапқан әр адам үшін 150 миллион теңгеден рухани залал талап етті. Жәбірленуші тарап соттан кінәлілерге ең ауыр жаза тағайындауды сұрап отыр. Бұл туралы адвокат Ахан Ақылов мәлім етті. Естеріңізге сала кетейік, автобуста өртісі бойынша 5 адам сотталып жатыр. Үшеуі жүргізуші, екеуі көлік компаниясының өкілі. Ешкім де кінәлерін мойындап отырған жоқ. Ырғыз ауданының аумағында Самара-Шымкент тас жолының бойында жолаушылар автобусы 18 қаңтар күні өртеніп кеткен болатын. 52 өзбекстан азаматы тірілей жанып кетті. Тек 5 адам тірі қалды. 3-і жүргізуші, 2-і өзбекстандық жолаушы. Қалада көше саудасы дамиды. Осы мақсатта қалалық әкімдік жер учаскелерін бөліп, кәсіпкерлерге жалға береді. Соңғы 9 айда 34 жер телімі бөлінген. Қазір оның 12-сі пайдаланылып жатыр. Ақтөбелік кәсіпкерлер фастфуд әзірлеп, сататын орындар мен кофехана ашуға құмар. Әсіресе халық демалатын жерлерде мұндайлардың саны күн санап артып келеді. Кәсіпкерлер келісімшарт жасасқаннан кейін бір апта ішінде сауда павильонын орналастырып болу керек. Ұсынылған жер учаскелерінің көлемі 15-21 шаршы метрге дейін.
дейін. 7 жылға жалға берілетін жер учаскесінің 1 шаршы метрі орташа есеппен 15 мың теңге. Арбат бойынша жаңағы жаңдан қазір таңда шығатқан фастфуд дейміз. Негізі кофейне, фастфуд, сондай направление бойынша. Талаптар бар. Біріншіден қалық архитектуралық сәнін бойынша әдем болу керек. Енді қазіргі таңда жаңадан шығатқан материалдан салу керек. Және де шығатқан продукция қараймыз. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев халыққа жолдауын жариялады. Мемлекет басшысы үкіметке елдегі ең төменгі жалақы мөлшерін 1,5 есеге көбейтуді тапсырды. 28 мыңнан 42 мың теңгеге дейін. Бұл барлық салада жұмыс істейтін 1,3 миллион адамның жалақысын ұлғайтады, деді Назарбаев. Осы мақсатқа 2019-2021 жылдары республикалық бюджеттен 96 миллиард теңге бөлінеді. Президент сонымен қатар 2019 жылғы 1 қаңтардан бастап учаскелік медицина қызметкерлерінің жалақысын 20% көтеруді тапсырды. Бұл үшін келесі жылы бюджеттен 5 миллиард теңге бөлінеді. Сонымен қатар келесі жылы педагогтардың мәртебесі туралы заң қабылданады. Ол заң мұғалімдерді және мектепке дейінгі мекемелердің қызметкерлерін ынталандыратын барлық тетіктерді қарастыруы керек. Жүктемені қысқартып, қызметтен тыс тексерулерден арылтуы қажет. Көпқабатты үйдегі өрт оқиғасына қатысты сот сараптамасы тағайындалды. Сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Зардап шеккен пәтерлерді коммуналдық қызмет өкілдері тексеруге кірісті. Өрт шыққан екі подъезд газ, су, жарықтан ажыратылған. Қызыл жалын 240 шаршы метр жерді қамтыған. 30 пәтерді өрт шарпыт. 3-ші қабаттағы нөмірі 69-шы пәтер түгел жанып кеткен. Нөмірі 73-ші үйдің көше жақ беті түнімен сырланған. Тек терезелері ғана үңірейіп тұр. Қазір еріктілер пәтерлерді тазартып жатыр. 10 қабатты тұрғын үйдің сырт келбеті қала сәулетіне сәйкес 2013 жылы сәнделген. Тез жанатын шыны пакет материалмен қапталыпты. Өрт төтенше жағдай деп танылмаса, бюджеттен шығынды өтеуге қаржы бөлінбейді. Зам бойынша бұл 69-шы пәтерден болатын болса, бұл жерде жаңағы ол кісіге жүктеліп, ол ремонт жасалу керек. Төтенше жағдай жарияланған кезде ғана біздер мына үкімет арқылы жаңағы ақша төлемдерін шешу мәселесін тек қана солай шешіледі. Бұл жерде жаңағы проект жасалынады, оның жаңағы сметалары жасалынып, бағалары бағаланып, үйдің қаншаға шығатын сосын барып, жаңағы төтенше жағдай бойынша бюджеттен ақша бөлінетін болады. Өрт кезінде тұрғындарға көмек көрсеткен 2 қала тұрғыны мен 8 өртке қарсы күрес қызметінің маманы марапатталды. 18-19 жастағы Александр Тамошенко мен Владимир Калмыковқа қала әкімі Ілияс Испанов алғыс хаттар мен 100 мың теңге сыйақы табыстады. Ал арнаулы мекеме қызметкерлеріне гүл сыйлады. Қала басшысы тұтқиылдан келген тілсіз жаудың салдары тез арада жойылады деп уәде берді. Өрттен зардап шеккендерге көмектесемін деген тұрғындар болса, есеп шот ашық. Қолғанат Ақтөбе қоғамдық қорының өкілдері ақтөбеліктерден өзге шотқа қаржы салмауды ескертеді. Материалдық көмек көрсетуге де болады. Кешеден бері көмек қолын созу туралы ұсыныс білдіріп жатқандар көп. Бүкіл жеке заңды тұлғалардан көмек көрсетем деген адамдар болып атса, өз ерігімен көмектескісі келетін, қол ұшысы бергісі келетін адамдар болып атса, тек қана Қолғанат Ақтөбе қайырымдық қорына біздің жаңа сізге берген ақпарат деректері бойынша есеп шотына ақшаларын аударуға болады. Бүкіл көмек енді бүкіл халықтан, Ақтөбе халқының тұрғындарына болады деген үміттеміз. Бірақ ешқандай ештеңені басқа жобаларды, басқа киви кошелек деп жатамыз, каспи кошелек деп жатамыз, оның бәрін шатастырмаңыздар. Тек қана Қолғанат Ақтөбе қайырымдылық қоры ғана осы іспен айналысып, қаржыны осы сіздерге берген деректер бойынша жинаймыз. Жаңалықтарды сонымен қатар ғаламтордағы Рика ТВ.кз сайтынан оқып көруге болады.